Қаламызда ертең мен чемпион ойындары бастау алады. Терскейде республикалық дәрежеде ұйымдастырылып отырған сайысқа еліміздің әр өңірмен Астана және Алматы қалаларынан бас аяғы 16 команда келді. Қазір балалар сайысқа қызу дайындық жүргізуде. Бүгін олардың арасында жеребе тасталып, бапкерлері арнайы қорапшаның ішінен реттік сандарын суырды. Нәтижесінде ойынның бірінші күні түске дейін оңтүстік Қазақстан облысының құрамасы Қостанайға қарсы, қызылордалық команда шығыс Қазақстан облысына қарсы ойын өрнегін көрсетеді. Ал түстен кейін батыс Қазақстан облысының командасы Ақтөбелік құрамаға қарсы ойнаса, Ақмола мен жамбылдық балалар өз араларындағы мықтыны анықтайтын болады. Ал келесі 8 команда ойынның екінші күні алаңда өз жылдамдықтарын көрсетіп, кедергілерден сүрінбей өтіп жарысады. Осы ойынның екінші күнінде солтүстік қазақстандық Стрела командасы павлодарлық балақайлармен сайыспақ. 16 команда олимпиадалық жері бойынша жарысады. Яғни әр ойын сайын жеңілген команда сайыстан шығарылып отырады. Менен өзге тағы 4 төреші бар. Олардың екеуі мәре, келесілері сөре белгісінің жанында тұрып, ойының әділдігін бақылайды. Ойын іріктеу, шерек финал, жартылай финал және ақтық кезеңнен тұрады. Осылайша соңына жеткен құрама үздік деп танылады. Сайыс телевизиялық, сондықтан балалар камераға да жұмыс жасауы шарт. Бағдарлама өте қызықты.